Дүниеде екі нәрсе шексіз. Бірі ғалам, екіншісі адамның ақымақтығы. Бірақ біріншісіне күмәнім бар. Фантазия білімнен маңыздырақ. Өйткені білімнің шегі бар. Адамды естігені мен айтқаны қалыптастырмайды. Еңбегі мен әрекеті қалыптастырады. Ойынның ережелерін жақсы меңгеріп ал. Сонан кейін барып, басқалардан жақсы ойнауды бастау керек. Менің кабинетімде бір шкаф бар. Оның ішінде менен де артық білетін энциклопедиялар жатыр. Бірақ Нобель сыйлығын шкаф емес, мен алдым. Саусақ аспанға көтерілгенде, ақымақ сол саусаққа қарайды. Көру мен түсіну қуанышы, табиғаттың ең тамаша сыйы. Қолайлы мүмкіндік қиындықтар мен мәселелердің арасында жасырынып жатады. Сұрақ қоюды доғармау өте маңызды. Әуесқойлық адам баласына кездейсоқ берілмеген. Кітаптан тауып алатын нәрсеңізді ешқашан есте сақтамаңыз. Қиял күші барлық нәрсенің негізі. Сіздің күтіп тұрған көркемдіктің фрагменті секілді. Қиял күші білімнен де маңызды. Ақшаға сатып алуға болатын дүниелер өмірдің кереметтері емес. Адамзат одан әрі өмір сүргісі келсе, онда жаңа ойлар, түйсіктер қажет. Ғылым қоршаған әлемнің барлық құбылыстарын жүйелеу арқылы жинаған адамзат ойының көп ғасырлық жұмысы. Сіз бірдей көзқарас пен ойлау жүйеңізді өзгертпесеңіз, туындаған проблеманы ешқашан шеше алмайсыз. Мен еш уақытта еш нәрсе үйретпеймін. Тек қана олардың оқуы үшін жағдай жасаймын. Дін, өнер және ғылым. Бұл ағаштың бұтақтары. 6 жасар балаға бір нәрсе түсіндіре алмай жатсаңыз, демек ол нәрсені өзіңіз де түсінбегенсіз. Адамдардың қате түсінігін бөлшектеу менің атомды бөлшектеуімнен де қиын. Егер бақытты өмір сүргіңіз келсе, адамдар мен нәрселерге емес, мақсатқа тәуелді болыңыз. Адам естіп білгені арқылы ғана жетілмейді. Еңбек пен іс-әрекет үстінде қалыптасады. Шынайы өмірге қатысы бар математика заңдылықтары сенімді емес. Ал сенімді математика заңдылықтарының шынайы өмірге түк қатысы жоқ. Ақиқат тәжірибе сынынан өте алатын нәрсе.